Шымкент қаласында ювеналды полиция қызметкерлерінің рейді жалғасуда. Бұл жолы Абай полиция бөлімінің қызметкерлері кафеде түнгі уақытта жүрген екі жеткіншекті анықтады. Олардың бірі сонда даяшы болып жұмыс істеген. Ювеналды полиция тобының қызметкерлерімен аудан аумағында рейдтік шара жүргізу барысында Асқаров көшесі бойында орналасқан кафелердің бірін тексеру барысында кафе ішінде жас кәмелетке толмаған екі жасөспірімнің отырғаны анықталып, сол жерде олардың ата-аналары шақыртылып, ата-аналарына қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442 бабының бірінші бөлігімен әкімшілік хаттама толтырылып, жинақталған құжаттар ауданаралық ювеналдық сотпен қаралып шешім қабылданатын болады. Бұл тұста кафенің әкімшісі де жазасыз қалмайды, дейді тәртіп сақшылары. Себебі түнгі сағат 10-нан кейін ешқандай жеткіншекті ересектің ертеуінсіз көңіл көтеру орталығына кіргізуге болмайды. Ал мекеме, яғни мекеме кафенің администраторы, оған қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 132 бабы бірінші бөлігімен, яғни жасөспірімдерді түнгі 22:00-ден таңғы 6:00-ге дейін кафеге кіргізгені үшін әкімшілік хаттама толтырылатын болады. Ол әкімшілік сотқа жолданады іс құжаттар. Ол жерде айыппұл мөлшері 30 айлық есеп көрсетілген көзделген. Қазір екі жеткіншектің ата-анасымен жұмыс жүргізілуде. Оларға әкімшілік құқық бұзу кодексінің мән-мағынасы түсіндірілетін болады. Шымкентте кезекті жол апаты Қазыбек би көшесінің бойында орын алды. Мұнда Дэу Жентра және Лада Приора көліктері соғысып қалған. Дәлірек айтқанда, Приора көлігінің жүргізушісі Жентра көлігінің артынан келіп соғыпты. Куәгерлер бірнеше жас жігіт мінген Приора көліктері осы көшенің бойымен Ғани Ильяев көшесіне қарай жарысып өткенін айтады. Сол кезде Приора көліктерінің бірі жолдың шетінде тұрған Жентра көлігін соғып кетеді. Абырой болғанда Дэу көлігінің ішінде ешқандай адам болмаған. Приора көлігінің жүргізушісі де жарақат алған жоқ. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Шымкенттегі Жұмат Шанин атындағы Академиялық қазақ драма театрында өрт сөндірушілердің оқу-жаттығуы өтті. Бұл ауқымды тактикалық іс-шара облыстық төтенше жағдай департаментінің 2015 жылғы жоспарына сәйкес өткізіліп отыр. Оқу-жаттығуға Шымкенттің өртке қарсы қызмет гарнизонынан 12 арнайы техника, 49 офицер мен 54 өрт сөндіруші, 4 құтқарушы және кинолог, апатты медициналар орталығының 3 қызметкері қатысты. Сондай-ақ өзара қимыл нұсқауына сәйкес полиция қызметкерлері мен жедел жәрдем дәрігерлері, газ және су шаруашылығы мамандары театрдың ұжымы да осында жүр. Жаттығу кезінде қою түтіннен көру мүмкіндігі шектелген жағдайда құтқару жұмыстары жүргізіліп, газ түтіннен қорғау қызметкерлері науқас адамдарды және қызметкерлерді қауіпсіз жерге шығарды. Сондай-ақ шартты өртте бірнеше бағытта барлау жүргізу және өзара науқастарды қауіпсіз жерге көшіру тәсілдері пысықталды. Шартты өрт орнында екі жауынгерлік аумағы 6 газ түтіннен қорғау қызметі буынының жұмысы ұйымдастырылды. Бұл оқу-жаттығу кезінде жеке құрамға берілген жауынгерлік тапсырмаларды орындау барысында техника қауіпсіздігі талаптары бұзылмаған. Жалпы өрт тактикалық оқу-жаттығуына жақсы деген баға қойылды.